Жасыл алма. Оп, ұстадым. Қызанақ, шереген. Фу. Оны жеуге болмайды ғой. Айсберг салаты. Сен ойыннан шыққан секілдісің, Лала. Не? Алақай. Дұрыс істедім ғой. Айсберг деген мұзды тау. Оның несін жейсің? Айсберг деген салат. Сандырақтама. Бірінші өзің шешіп алсаңшы. Салат па, айсберг пе? Жоқ, айсберг деген салаттың бір түрі. Домалақ, жасыл түсті. Жасыл? Иә. Жасыл болса, оны жеуге болады. Шөп те жасыл. Сонда шөп жейсің бе? Кейде. Жарайды, айсберг салатының жеуге болатынын дәлелдеп беремін. Өзімнің кітапханамның арқасында. Менде кез келген тақырыпта кітап бар. Қазір салаттар. Міне, айсберг салаты. Ол С, П, К дәрумендеріне бай. Оны жеуге болады деп қай жерде жазылған? Міне, қара, рецепт жазылған. Айсберг салаты мен черри қызанағын араластырып, Мен де бояуларымды қызанақпен араластыра аламын. Бірақ оны жеуге болады деген сөз емес. Расымен де. Айсберг салаты шынымен жеуге жарамсыз болса ше? жарайды. Мамамнан сұрап көрейік. Алма шырыны, май, ас жапырақ. Мам, айсберг салатын жеуге бола ма? Әрине, жеуге болады, жаным. Айттым ғой, Лала. Мам, айтшы, ал бізде әлгі айсберг өсе ме? Жоқ, қызым, бізде қыстар тым суық. Ха! Демек бізде айсберг жеуге жарамсыз. Мам, айтшы, бізде банан өсе ме? Жоқ, жаным, банан джунглиде өседі. Ананас ше? Жоқ, Онда авокадо өсетін шығар. жоқ, жаным, өспейді. Көрдің бе, Лала, айсберг салатының қайда өсетіні маңызды емес. Бастысы оны жеуге болады. Алло? Сәлеметсіз бе, әке? Ата! Лала, қайда кеттің? Алло, ата, сәлеметсіз бе? Мен ғой, немереңіз. Жоқ, басқа немереңіз. Қысқасы, ата, мынаны айтыңызшы. Айсберг салатын жеуге бола ма? Айсберг? Неткен айсберг? Ешқандай айсбергіңді білмеймін. Тағы да қайдағы жоқ нәрсемен тамақтандырып жатыр мені. Ей, әкең қайда? Иә, әке. Жоқ, әке. Бітті осымен сұлу. Атамыз отбасымыздың үлкені. Ол айсберг салаты жайлы естімегенде екен. Демек, мен жеңдім. Онда сен мен ойнамаймын. Не? Сұлу? Мейлі, ойнағым келіп тұрғаным да жоқ. Сол бері түсінбедім. Айсбергті жеуге бола ма, жоқ па? Осы сұлу неге менімен келісе алмайды екен? Тима секілді. Жаным, бұл дауға басқа көзқараспен қарап көрсең қайтеді? Қалай сонда? Қалай ойлайсың? Лимоннан не дайындауға болады? Енді лимонад, лимон бәлшін, лимон қосылған шай жасаса да болады әрине. Оны салатқа қоссам ше? Не? Бірақ мам, лимонды салатқа қоспайды. Қышқыл дәмсіз болып кетеді ғой. Дәмін көр. Дәмдісің ай. Бұлай істеуге болатынын білмеппін. Онда тұрған ештеңе жоқ, жаным. Күн сайын жаңа бірдеңе білеміз. Бұл өмірде бәрін білу мүмкін емес қой. Жаңа ақпаратты қабылдау қиын болса да, кейде дәмді шығады. Солай емес пе? Айтпақшы, бұл салат Цезарь деп аталады. Оның басты ингредиенті айсберг. Жаным, бәрін тамаққа шақыршы. Сұлу, мамам бәрін тамаққа шақырып жатыр. Ол салат жасады. Айсберг қосылған. Цезарь ма? Иә, өте дәмді. Айтып берші, салат неге айсберг деп аталады? Сол бойы түсінбедім. Себебі бұрын оны мысалға жәшіктерде сақтайтын. Рас па? Рас болғанда қандай? Айтпақшы қызық мәлімет. Айсберг салатын солтүстік Америкада, Калифорнияда өсіріп шығарған. Шамамен 100 жыл бұрын. Ал қазір оны жылыжайлар. Сұлу, қайдасың? Тима? Тима, Сұлуды көрмедің бе? Іздемеген жерім жоқ. Жоқ, жаңа кемемді көрдің бе? Әдемі. Оны суға түсіруге апара жатырмын. Жарайды. Сұлуды көрсең іздеп жүргенімді айта сал. Жарайды. Теңіз арыстаны кемесінің командасы. Дайындалыңдар. Қазір су. Сені Лала іздеп жүр.
Білем, сол үшін осында отырмын. Қараш, кемем күшті, иә? Әдемі. Неге тығылып отырсың? Енді бір жағдай болды. Әпкетай, желімді ала тұрайыншы? Я, ала ғой. Рахмет, қазір қайтарып берем. Жақсы. Онда тұрған не бар? Маған ол желім өте қажет болды. Лала гербарий жасап отырғанымды көрді. Желімсіз жасай алмайтыным анық қой. Бірақ бәрібір желімді алып кетті. Өзің рұқсат бердің ғой? Иә, бірақ мұнымен әлі біткен жоқ. Сұлу, қараш, қағаздан көйлек жасадым. Әдемі екен. Бұл көйлек сырттан қалай көрінетіні қызық боп тұр. Киіп көрш? Енді кітап оқиын деп едім. Бірақ жарайды, әкел. Шын ба? Тамаша, рахмет Сұлу. Оған қоса, суретке түсіру үшін мамамның телефонын алдым. Сурет? Қазір сүйікті әнімізді қосам. Сүйікті? Көңіл көтереміз. Қане, әпкетай, әдемі майысып тұра қал. Күшті жарасып тұр. Күлімдеуді ұмытпа. Сүйкімді. Көңіл көтеріп жатқандай тұра аласың ба? Қап, жетпеген осиет. Бұл өзі қалай болды? Лала, кешірші, өтінем. Әдейі істеген жоқпын. Кешір. Қойш, Сұлу, түк етпейді. Шын ба? Әрине. Қазырақ жөндейміз. Мәсіған, онда желімді алып келейін. Аха, мен суреттер қалай шыққанын көрейін. Лала сені сол үшін іздеп жүр екен ғой. Сен қашып кеттің. Мен суретке мүлде түскім келмеген. Енді Лалаға неге айтпадың? Айтсам, ренжіп қалады. Оған бәрін айтып беруің керек. Өзің айтпасаң, не сезіп тұрғаныңды Лала ешқашан білмейді. Кемем суға түскім келмейді десе, оны ешқашан суға салмас едім. Солай дұрыс болады. Кеттік Лалаға. О, Сұлу, осында екенсің ғой. Қане, көйлекті ки. Қалпақты да. Қане, мен қасындамын. О, қағаз. Лала, өтініш, музыканы өшіре тұрасың ба? Иә, әрине. Не үшін? Саған музыка ұнамай тұр ма? Әлде мен ойнағым келмей ме? Сұлу, қара, тағы бір кеме жасадым. Маған мұндай музыка ұнамайды. Дауысы тым қатты. Көйлек киіп, суретке түскенде ұнамайды. Ұяламын. Ұнамаған нәрсемді жасаған да ұнамай. Кешір. Жарайды. Маған ренжімейсің бе? Жоқ, саған мұның бәрі ұнамайтынын білген жоқпын. Неге айтпадың? Кешірші, Сұлу. Саған ұнамайтын нәрсеңді жасатқым келген жоқ. Жай ғана сенімен уақыт өткізген ұнайды. Сұлу, ал саған не ұнайды? Енді маған гербарий жасаған ұнайды. Менің көйлегімді гербариймен әсемдегің келмей ме? Лала, табылған ақыл. Қазір келем. Бұл жолы шынымен оралам. Тамаша. Ал енді көйлегімді Тимаға кигізіп көрейін. Жоқ! Қалжың ғой, інім. Балалар, бүгін Әлия әпкелерің келеді. Алақай! Ал біз театрға барамыз. Күшті, не кетінімді білем. Маған театр ұнамайды, бірақ бір рет болсын бару керек. Али әпкем де театрға бара ма? Жоқ, оған ұнамайды. Қарындасым мүлде театрды ұнатпайды. Сонда Али әпкем жалғыз қала ма? Жандарым, театрға папаларың екеуміз барамыз. Ал сендер Әлия әпкелермен қаласыңдар. Бізді тастап кетесіңдер ме? Төртеуін көңіл көтересіңдер. Біз қойылым аяқтала салысымен келеміз. Лезде ораламыз. Әке шешемізді театрға жібермеу үшін жоспар ойлап табу керек. Не істеу керегін білем. Лала, телефоныңды бере тұрш. Не үшін? Көресің. Пип-пип-пуп-пуп. Алло, Али әпке, біздің үйге келмеңіз. Сау болыңыз. Тима, жарайсың әрине, бірақ бұл ойыншық телефон ғой. Я, сүйсе не бопты? Менде одан да жақсы ой бар. Жақсы, белгілері, бөртпе, дене қызуының көтерілуі. Лала, тыңдап отырсың ба? Уайымдама әпке, не істеу керектігін білем. Өткен жылы Тима жершекпен қалай ұрғанын көргем. Жершекпен! Біттім. Тима,
бәрі дайын. Мам! Тима, бірдеңе болды ма? Жоқ, мазам болмай тұр. Ауырып қалған сияқтымын. Ауырып қалдың ба? Ауырып қалдың ба? Сұмдық-ай, жаным, тез жедел жәрдем шақыр. Жедел жәрдем? Жедел жәрдем керек емес. Маған жай ғана ата-анамның махаббаты керек. О, жаным. Уайымдама Лалагүл, бәрі жақсы болады. Расым енді. Неткен тосыннан шығатын қауіпті ауру. Мам, бұл жешек сияқты. Сұш келейін. Сұмдық-ай. Соны айтам. Ауырып қалған себебім ата-анам кетіп барады мәңгіге. Ал керек болса, бұл ауыр сырқат екен. Шұғыл көңіл көтеретін көмек керек. Міне, ғажап сауығу. Шынымен де ғажайып. Алақай. Темірхан, әпкең мұңайып қалмасын. Қадағалап жүр. Тырыспасақ та болады. Бауырларым, бәрін реттедім. Ата-анамыз ешқайда бармайды. Сен бірдеңе білдірдің бе? Бәрі былай болды. Су ішіп тұрып, кенет түсіндім. Папама жұмыс істеу керек болса, олар үйде қалады. Сондықтан папамның бастығына жаздым. Құрметті бастық, бүгін жұмыс істеуіміз керек. Ізгі ниетпен, папа. Сосын хабарламаны бірден өшіріп тастадым. Ол мұны мен істегенімді ешқашан білмейді. Сәлеметсіз бе, папа? Жұмысты дүйсенбіге қалдырайық. Демалыс күндері отбасыңызбен бірге болыңыз, сау болыңыз. Жұмыс компьютермен тиіспендер деп айттым емес пе? Жалынам, папа, мама, мені кешіріңдерші. Масқара болдым ау. Жандарым, байқаймын сендерді бірдеңе мазалап тұр ғой. Бізге бірдеңе айтқыларың келе ме? Кешіріңдерші, біз жай. Жай, сендер бізді тастап бара жатқандықтан мұңайып. Сендерді тоқтату үшін барымызды салдық. Біз сендерді тастап бара жатқан жоқпыз. Жандарым, папаларың екеуміз сендерді қатты жақсы көреміз. Бірақ кейде оңаша уақыт өткізгіміз келеді. Мысалы, сендер бірге ойнайсыңдар. Немесе есік алдында басқа балалармен көңіл көтересіңдер. Есейген соң сендер де өз шаруаларыңмен кететін боласыңдар. Бұл қалыпты нәрсе. Біз де театрға барамыз ба? Міндетті түрде. Киноға да ма? Әрине, Лалагүл. Ол жерде мультик көрсете ме? Ол жерде қалаған нәрсеңді көрсетеді, Темірхан. Әлия әпкелерің келген шығар. Алақай! Бір жолы кішкентай қыз мектепке келіп, арқағымнан дәптерлерін іздей бастады. Кенеттен ол үй жұмысын үйде ұмытқанын түсінді. Қалай ғана ұмытты? Сұлу, бұл мүлде қорқынышты емес. Не? Қорқынышты болғанда қандай? Қиын жағдай. Мен үй жұмысымды Тима жеп қойды дей салар ем. Ол да мүмкін. Бірақ Ал енді шынымен қорқынышты хикаяларды қалай айту керегін көрсетейін. Баяғыда шалғай бір далада екі кішкентай тоқты өмір сүріпті. Бір күні түн ортасында екеуі тауға барыпты. не үшін? Барғылары келгендіктен. Сонымен байғұс тоқтылар адасып кетіпті. Олар ұзақ жүріп қайтар жолды табуға тырысты, бірақ түк шықпады. Ал сосын адасып жүріп, кішкене тоқты кенет түсінді. Ағасы жоғалып кетті. Жайдан жай жоғалып кетті ме? Сөйтіп, байғұс тоқты орманның түкпірінен бір түрлі дыбыстар естіді. Ағасы шығар деп ойлады. Алайда шулап жүрген таспас екен! Не? Қорықпа балам, бәрі жақсы. Қайырлы түн. Жоқ, анашым, өшірмеші, өтінем. Мен кішкене кітап оқиын. Жарайды жаным, бірақ ұзақ оқыма. Ауа райы бұзылып кетті. Кино көрсек қалай? Көрейік. Бірақ қорқынышты кино емес. Ой, соңғы кезде дұрыс демей жүр. Ертең қоссақ ше, балалар енді жатты. Жаным, оларды айғайласаң да оята алмайсың. Әсіресе Темірханды. Лала, ана жерде таспас жүр. Кім? Ешқандай да таспас жоқ. Оны ойдан шығарды. Ол бар, дауысын естідім, шын сөзім. Ей, ақырын сөйлесесіңдер ме? Ұйықтап жатырмын. Тима, бөлмеңе барш, ұйқы бермей жатырсың. Бірақ қайырлы түн.
қорқынышты кино көргің келмеген еді ғой. Тағы не бол? Лала, тасбас біздің үйімізде жүр. Ол осында жүр. Айға естідім. Лала, барып көріп келу керек. Лала, жүрші. Тима, таспастар болмайды. Солай ғой, Сұлу. Сұлу? Ол жоғалып кетті. Сен хикаяңдағыдай таспас Сұлуды алып кетті. Оның жоғалып кеткенін басқа қалай түсіндіресің? Тима, қане тыныштал. Сұлудың жайдан жай жоғалып кетуі мүмкін емес. Солай деп үміттенем. Онда не болып жатыр? Қараңғы түн, қорқынышты дыбыстар. Сұлу, әрі қарай не болды? Хикая немен аяқталды? Мен қайдан білейін? Не болды? Лала, бұл таспас. Ол бізді алып кетуге келді. Болды. Жандарым, бәрі жақсы. Біз қастарыңдамыз. Екі тоқты тауда жүрді. Сосын олар адасып кетті. Сосын таспас келді. Соңында не болды? Мен білмеймін. Тау перісі жайлы айтып тұрсыңдар ғой деймін, иә? Кім жайлы? Тау перісі, мейірімді тау рухы. Ол адасқандарға үйге қайтар жолды табуға көмектеседі. Иә, бұл хикая есімде. Адасып қалған тоқтылар таспастан көмек сұрайды. Мейірімді рух туған ауылдарына қалай бару керек екенін қуана айтып берді. Сондай-ақ оларды батылдығы мен ерліктері үшін марапаттады. Сол тоқтылар ұзақ уақыт бойы бұл хикаяны достарына айтып жүрді. Иә, тура солай болды. Енді қорықпайсың ба? Жоқ, тамаша. Енді ұйықтайық. Балалар, тыныш. Сұлу ұйықтап қалды.